Сәлем, достар! Бүгін біз сіздермен бірге дайындалуына не бар уақытыңыздың 10-ақ минутын ғана алатын түріктердің чечевица сорпасын жасаймыз. Егер дайын болсаңыздар, кірісейік іске! Тағамызды дайындау үшін мен алдымен бір сәбіз қажет болады. Bir piyaz, bir kartop. Men kartopim ülken bolgandıktan men onu ikiye böldüm. Bir su stakanı çeçivetse. Jäne tavuk sorpası kajet. Atalgan ingredientlerimizdi ülken kıldırıp, iri kıldırıp turaymız. Säbizimizdi, artınan piyazımızdı. Artından kartopumuzu ara kıldırıp tura balamız. Odan ara çeçevetsalarımızı jaslap durup juamız. Su tunuk möldür boğanğa deyin bir neşe merte juğa tırsınızdar. Eğer çeçevetseniz dürüst juulmay kalsa, keyin sorpa kaynagan kezde sorpanız kattı köpürüp ketüü mümkün, sonduktan mukiyat bolıñızdar. Kazanımızı plitaga koygandan keyin kazanın içine 3 as kaşık ben suyuk mayı kuyamız. Menin kazanın tübünde suyuk mayı var. Одан әрі туралған пиязымызды ішіне саламыз. Одан әрі қалған ингредиенттер кезек-кезегімен салынады. Артынан туралған картопымызды саламыз. Сәбізімізді. Жақсылап жуған чечевицамызды салып, бәрін жақсылап араластырып, аздап қуырамыз. Ингредиенттерді жақсылап қуырып алғаннан кейін көз мөлшерімен аздап суымды қостым. Суымызды қосып алғаннан кейін 1,5 стакан мөлшеріндегі тауық сорпасын да қосамын. Егер сіздерде мындай дайын сорпа болмаса, онда мен сияқты алдын ала етті суда қайнатып, соның суын қолдансаңыздар болады. 1 шай қасық мөлшеріндегі тұзды алып қосамыз. Жақсылап араластырып, суын еселеп аламыз. Артынан қақпағын жауып, бір 5-6 минутта жақсылап қайнатып аламыз. Мінекей сорпамыздың ішіндегі ингредиенттер осылай боп езілді. Енді оны бір келке ету үшін блендер қолданамыз. Мінекей осылай блендердің көмегімен сорпамызды бір келке консистенция халіне алып келеміз. Сорпаңыз тым қойы болып кету жүрмесін, біраз сұтық су құйып,
сүйілтіп алғаныңыз дұрыс болады. Қақпағын жауып, бір минуттай тағы қайната тұрамыз. Сорпамыз дайын болды. Енді сорпамызды әрлеу үшін, әрі дәмін келтіру үшін кішкене сары майды табада ерітіп, жарты шай қасық пен қызыл бұрышты қосып, қыздырып аламыз. Мінекей жаңа әзірлеген сары майдан дайындалған соусымызды сорпаның бетіне осылай әдемілеп тұрып безендіріп төгеміз. Тағамыз дайын. Достар, менің каналыма тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Мінекей достар, дайындалған небәрі 10 ақ минут қана кететін чечевица сорпамыз дайын болды. Сіздерге ас болсын.